Сәлеметсіз ме, құрметті білім алушылар? Мен Оразбах Гаухар, Қорқыт Ата атындағы Қызылорда университеті физика-математика кафедрасының математика мамандығының магистрантымын. Сіздермен бірге бүгінгі өтетін тақырыбымыз геометриялық салу және оның түрлері. Дәрістің жоспары. Геометриялық салу ұғымына анықтама. Кесіндіні тең екі бөліктерге бөлу. Берілген нүктеден түзуге перпендикуляр жүргізу, бұрышты тең үш бөлікке бөлу, шеңберді бірнеше тең бөліктерге бөлу, және берілген бұрышқа тең бұрыш салу. Геометриялық салу деп, кейбір геометриялық есептерді абсолют дәл деп ұйғарылатын әртүрлі аспаптардың, сызғыштың, циркульдің, тағы басқалардың көмегімен шығаруды айтамыз. Есептердің түрі аспаптардың таңдап алынуына тікелей тәуелді болып келеді. Геометриялық салу есептерінің жауабы негізінен ешқандай формула қолданылмайды, және де математикалық есептеулер қолданылмайды, тек графикалық түрде алынады. Келесі кесіндіні тең екі бөлікке бөлуді қарастырайық. Төменде көрсетілгенде A және V кесіндісінің ұштарынан R радиусы кесіндінің жартысынан сәл үлкен болатындай етіп, екі жарты шеңберлерді A және V нүктелерінде өз арасында қиылысқанға дейін жүргіземіз. Нәтижесінде A және V нүктелері арқылы кесіндіні екі тең бөлікке бөлетін С нүктесінде АВ кесіндісін кесіп өтетін түзу сызамыз. Яғни, С нүктесі арқылы өтетін түзу арқылы біздің АВ кесіндіміз екі тең бөлікке бөлінді. Олар АС және ВС кесінділері. Келесі, берілген нүктеден түзуге перпендикуляр жүргізуді қарастырайық. Берілген С нүктесінен D және F нүктелерінде АВ кесіндісімен берілген сызықты кесіп өту үшін еркін радиус шеңберінің доғасы жүргізіледі. Осы нүктелерден шеңбердің екі доғасы R радиусымен DF кесіндісінің жартысынан сәл үлкен E нүктесінде перпендикуляр болады. Яғни, C және E нүктелерін қосатын түзу біздің түзуге перпендикуляр болып келеді. Келесі, бұрышты үш тең бөлікке бөлу. АВС-ның оң бұрышының үш тең бөлікке бөлу үшін мынадай реттілік орындалады. Ең бірінші, бұрыштың жоғарғы жағынан D және F нүктелерінде бұрыштың жақтарымен қиылысқанға дейін R еркін радиусының шеңбер доғасын сызыңыз. Екінші, алынған нүктелерден K және M нүктелерінде DF доғасымен қиылысқанға дейін бірдей радиусы R болатын екі доға сызамыз. Үшінші, K және M нүктелері AVC үш бұрышын үш тең бөлікке бөлетін түзулеріндегі ұштарына дейін қосылады. Яғни осылайша біздің АВС бұрышы үш тең бөлікке бөлінді. Келесі, шеңберді бірнеше тең бөлікке бөлу. Шеңберді үш бөлікке, алты бөлікке, немесе 12 бөлікке де бөлуге болады. Біз бірінші нүкте осьтік сызықтың шеңбермен қиылысу нүктесін таңдаймыз. Екінші қадам, төртінші нүктеден осьтік сызықтың шеңбермен қиылысуы екінші және үшінші нүктелердегі шеңбермен қиылысқанға дейін R шеңбердің радиусына тең радиусы бар доғаны сызамыз. Үшінші, бірінші, екінші және үшінші нүктелер шеңберді үш тең бөлікке бөледі. Осьтік сызықтың шеңбермен қиылысуының бірінші нүктесінен радиусы R шеңберінің радиусына тең доғаны 5-ші және 6-ші нүктелердегі шеңбермен қиылысқанға дейін
созамыз. Бірден алтыға дейінгі нүктелер бізде шеңберді алты тең бөлікке бөледі. Жетінші және сегізінші алынған R радиусы бар доғалар шеңберді 9, 10, 11 және 12 нүктелерінде қиып өтеді. Демек, шеңбер 12 бөлікке дейін тең бөліктерге бөлінді. Келесі, берілген бұрышқа тең бұрыш салу. Кез келген бұрыш берілген жағдайда, ол бұрышқа тең бұрышты біз циркульдің көмегімен салатын боламыз. А, В, С бұрышы берілген болсын. Ол үшін осы бұрыштағы шыңнан, яғни ұштарынан, бірінші және екінші нүктелерінде бұрыштың жақтарын кесіп өтетін еркін R радиусының шеңбер доғасын сызамыз. Қажетті бұрыштың D шыңынан сол радиусы R, біз үшінші нүктеде D кесіндісін кесіп өтетін шеңбер доғасын жүргіземіз. Үшінші нүктеден біз бірінші-екінші кесіндіге тең R радиусымен доғаны төртінші нүктеде R радиусының доғасымен қиылысқанға дейін жүргіземіз. Алынған төртінші және D нүктелер арқылы біз қалаған бұрыштың жетіспейтін жағын созамыз. Осылайша біз берілген бұрышқа тең бұрыш сала білдік. Төменде көрсетілген пайдаланылған әдебиеттер тізімін қолдану арқылы сіз өзіңізге керекті мағлұматтарды ала аласыз. Тыңдағандарыңызға, назарларыңызға рахмет, сау болыңыздар.